әкем арман екен, үш ағамды алып қашып келген, бізді алып қашып келеді. Сіздер сөйтесіз ғой? Иә. Сөйтіп үлкен ағам мен үйленім деген ағам айтты, мен бір нәрсе айтайын. Әй, папамыз айтып жатқан сөзінде айтың ғой. Папамыздың арманы деп сен құда түсін. Той қылып алсақ. Тек не деймін? Осының ішін ағамды ақты қара десе қара, дұрыс болмаса да ағам айтқан істе. Жекемді дұрыс. Қайда тұрады? Осы Шымкентте тұрады қазір. Сенбі жексенбі күні кеп тұрады. Сонымен ләж жоқ ама деп мақұл деді. Сөйтсе бір күн топырлап ағаларым, жеңгелерім бәрі бір мәшінемен сарыағашқа келген. Ол кезде совхозды затехник болып істеймін. Кешке келіп тұр бәрі мас. Ағана ағам айтады, о мы тебе поженили дейді. Е қалай поженили? Сырға тағып тұрсың. Енді көр. Көрмеймін. Көрмедім ғой сені. Қалай мен сөйтсем айтады. Сөйтеді, сөйтеді. Дедім айтып жаңа. Зәтін көрді дейді. Е сөйтсе сонда. Сөйтіп бұйырып келген Гауһар деп қойшы. Иә, бұйырған сол Гауһар деп қойды. Одан зиян көріп отқан жоқ шығар. Сен жоқ, тайтып еді. Екі кездестік деп үйлене салдық. Я люб, я махаббат та, я гөзі. Қолында ұстамады ма? Орысша, орысша сөйлеп білесің, қазақша сөйлеп білесің. Иә. Сөйтіп соман. Соман сөйтіп. Ол театр ма? Иә, бұл Қазақстан деген үлкен керемет. Екеуінің тарихын айтып жатыр. Асекең кездерде тамақ ішетін жерге алып келе жатыр. Әдемі жер екен бір. Барвиллоға дейді ғой. Тамақ ішуге келдік. Заказ беріп қойдық, күтіп отырмыз. Бұл күтмеді. Бұл тұрсы ғой. Иә. Маңғыстау екінші. Маңғыстау екінші. Алматының күтті деді, бұл мен сені Инстаграмда көрдім. Мына қарын абот. Қанта маңғыстау.